Al balalar, бүгін сендер менен алтын жүзік ертегімен танысамыз. Міне, алтын жүзік. Баяғыда Мұрат деген кісі болған екен. Бір күні ол алыс сапарға аттанады. Жол жүріп келе жатып, қатты шаршаған Мұрат айдалада жалғыз үйге кеш келеді. Үйге кірсе, аяғы кісендеулі жас, әдемі келіншек отыр. Қасында 3 күшік жүгіріп жүр. Мұрат амандасып болған соң, Құдайы қонақпын, дәл қайда осы үйге келіп отырмын. Қарсы болмасаңыз, сіздің үйге тоқтап әлденіп тамақтанып алсам ба деп едім. Ақыңыз кетпесін, оны беремін дейді. Ал балалар, осы оқыған ертегімізден түсінгеніңізді бір-бірлеріңе сұрақ қойыңдар. Мұрат үйге өзін кім деп